Абай облысында 25 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі жан тұрады. Оның 4 мыңы бала. Өңірдегі мүгедек азаматтар енді оңалту қызметін аламын деп алысқа сабылмайтын болды. Бүгін Семейде 150 орындық жаңа оңалту орталығы ашылды. Президенттің тікелей тапсырмасымен салынған кешенің ерекшелігі жас санатына байланысы шектеу жоқ. Мұнда психоневрологиялық патологиясы бар тірек қимыл аппараты бұзылған балалар мен бірінші және екінші топтағы мүгедек жандарға қызмет көрсетіледі. Заманауи инновациялық құрылғылармен жабдықталған мекеме жартылай стационар және уақытша тұратын стационар жағдайында жұмыс істемек. Пациенттердің стационарда 6 айға дейін ем алуға мүмкіндігі бар. Жаңа нысан ана мен бала, термогидротерапия, еңбек терапиясы, әлеуметтік педагогикалық оңалту бөлімшелерінен тұрады. Орталықта 2 емдік жүзу бассейні, 66 орындық конференциал, 14 орындық кітапхана, 5 автокөлікке арналған гараж, үстел ойындар, теннис, бадминтон, гимнастика, шағын футбол алаңдары бар. Орталық құрылысына республикалық бюджеттен 4,5 миллиард теңге бөлінген. Здорово, что у нас будет в своем городе. Сумен емдеу, еңбек терапиясы бәрін көріп шықтық. Ғажап, бұған дейін алыстағы Алтай ауданына барып жүретін едік. Енді осы Семей қаласында алысқа шықпастан, осы жерде жаңа реабилитация және абилитация қызметтерін алуға болады. Және де бүгін негізінде мемлекет басшысының тапсырмасы аясында 12 оңалту орталығы ашу жоспарланды. Бірінші кезекте осы Семей өңіріндегі мына Семей ядролық полигонын ескере отырып, қаншама мұқтаж азаматтардың бар екенін ескере отырып, осы Семей өңірінде Семей қаласында ашылғанын мен өте қуаныштымын.